өндіріс орнындағы жұмыскерлердің жалақысы артады жамбылда ірі кәсіпорындар қызметкерлердің әлеуметтік мәселелеріне назар аударып келеді мәселен тоқсан пайыз химия өнімін өндіретін қазфосфат серіктестігі қызметкерлерінің айлық табысын өткен жылы қырық биыл он бес пайызға көтерген жұмыскерлерін баспанамен қамтамасыз ету үшін тұрғын құрылысында бастаған жамбыл облысының әкімі аймақтағы өндіріс орындарын аралап еңбек адамдарымен кездесті мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жұмыс орындарын мейлінше қысқартпау жалақыны арттыру секілді мәселелер өнемі бақылауда болуы керектігін айтты сондай ақ өңірдегі колледждер жоғары оқу орындары аймақтағы кәсіпорындармен келісіп сұранысқа ие мамандарды бірлесіп даярлауға шақырды былтыр жамбыл облысындағы өнеркәсіптік кәсіпорындар бес жүз миллиард теңгенің өнімін өндірген Очередь, бірінші кезекте біз баспананы көп болал отбасыларға береміз сондай ақ орының еңбек ардагерлері мен мүгедектеріне баспана беріледі айта кетейін бұл аталған мәселелер біздің одақтың бірлескен шешіммен қабылданады қазіргі біз жаңатас қаласынан жұмысшыларға үй беру жағын отбасы банка арқылы қарастырып жатырмыз осылайша біз қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын тұрғын үймен қамту сынды мәселелерін шешіп келеміз